Жаяу жүргінші шарасының мақсаты көшеде жаяу жүргіншілердің арасындағы қауіпсіздікті күшейту. Адамдар көбіне өз өмірлерін қауіп кетігіп, жолды белгіленбеген жерден кесіп өтіп жатады, дейді полиция қызметкерлері. Уважаемые пешеходы, переходим в установленных местах. Құрметті жаяу жүргіншілер. Арнайы бекітілген жолмен өтіңіздер. Мұндай жағдайлардың салдарынан жол апаты болып, адамдар жарақат алады. Кейде адам өліммен аяқталатын сәттер де болып тұрады. Енді полиция қызметкерлері көшедегі жаяу жүргіншілерді жолдың жиегінде көлік қозғалысына кедергі келтіретін тұрғындарды тәртіпке шақыратын болады. Үш кезеңде жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілуі жоспарланып отыр. Осы бірінші кезең бүгін басталды. Осы жаяу жүргінші деп аталатын жедел профилактикалық іс-шараның мақсаты осы жаяу жүргіншілердің қатысуымен жол көлік оқиғаны болдыртпау. Жолды белгіленбеген жерден кесіп өту әкімшілік құқық бұзушылыққа жатады. Адамдар құқық бұзушылықтан бұрын өз өмірлерін қауіпке тігеді, дейді инспекторлар. Қазір Орал қаласындағы көлік қозғалысы мен адам жүрісі көп орындарда полиция қызметкерлері жұмыс жасап жатыр. Олардың мақсаты жол көлік апаттарынан адамдарды сақтап қалу, кісі өліміне жол бермеу. Жаяу жүргіншілер мен профилактикалық іс-шаралар, яғни оларды әкімшілік іске тарту туралы хаттамаларын толтырды. Осы шараның ең маңыздысы жаяу жүргіншілермен жол көлік оқиғаларын болдыртпау болып табылады. Кеше ғана басталған шараның бірінші күнінде инспекторлар 350 әкімшілік хаттама толтырған. Соның ішінде 103 хаттама жаяу жүргіншілерге қатысты толтырылып, оларға 2 айлық есептік көрсеткіш есебінде айыппұл салынған. Жанат Көшкінбай, Айбол Жақпар, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы.